бұл өсімдік ас әзірлеуде кеңінен қолданылып тамаққа ерекше дәм беретін тамаша дәмдеуіштердің бірі аз көктің адам ағзасына пайдалы екені барлық жерде мәлім сондықтан оны көп тұтынады бірақ оның емді қасиеттері жайлы көп адам біле бермейді сіздермен бірге жанға дау арнасы денсаулыққа қатысты ең маңызды ақпаратты өткізіп алмас үшін каналға тіркеліп қоңыраушаға басуды ұмытпаңыз көктің пайдалы қасиеттері аз көктің пайдалы құрамы дизентерия диарея жұқпалы аурулар кезінде ұйқы бұзылғанда жақсы көмектеседі ол қан қысымын төмендетіп жүйке жүйесін тыныштандыруға қабілетті бүгін сіз көзіңіздің өткірлігі төмендеп көз тез шаршайтын болса сізге аз көктің тұқымы көмектеседі ол үшін аз көктің тұқымынан компресс жасауға жет Аз көктің тұқымын дәкеге салып біраз уақыт жылы жерге қою керек содан соң оны көзге 20 минут қоямыз жиырма минуттан соң көзіңізде айтарлықтай жеңілдік сезінесіздер бұл әдіс сондай ақ көз айналасындағы әжімдерді тегістейді ісіну және қабақтың қызаруын азайтады аз көкті кептіріп жағып күлін жазылмай жүрген жараға депсе ол тез жазылады ұрық дәнін ұнтақтап ауызға салып сорып жүрсе ыстықты қолма қол оның ұрық дәнімен қоса кептірген сабағының ұнтағынан екі ас қасық салып жарты литр суға қайнатып ішсе ішті жүргізіп асқазанды ішекті тазалайды қарапайым тұмбан. бір ас қасық кептірілген аз көкті нөл бүтін оннан бес литр суға салып бір сағат тұндырамыз дәрі дайын бұл тұнбаны жарты стаканнан күніне үш рет ішу қажет бұл тұнба асқазан ішек ауруларында пайдалы диарея іштің қатуы запор сынды ауруларды да емдей жас аналарға аз көкті көп тұтыну өте пайдалы және психологиялық аурулар кезінде таптырмайтын құрал аз көк қандағы қантты реттейді қандағы глюкозаның кенеттен көтерілуіне жол бермейді зерттеулер аз көктің қан диабетін емдеуде де оның алдын алуда да маңызды орын алатынын көрсетті жүрек денсаулығын қорғайды жүрек денсаулығын сақтауда және инсульт қаупін азайтуда маңызды рөл атқарады шектеулі зерттеулер аз көк жаман холестеринге керемет әсер ететінін көрсетті холестеринді төмендету жүрек денсаулығын қорғаудың негізгі шараларының бірі болып табылады аз көк салмақ тастауға көмектеседі 100 грамм таза Аскок шамамен 43 калорияны құрайды көмір сулардың мөлшері аз болғандықтан салмақ тастау үшін диеталарыңызда пайдалы рөл атқара алады иммунитетті көтереді аз көк иммундық жүйені күшейтеді иммунитет күшейген кезде ағзаның микробтармен күресу қабілеті артады Аз көк инфекциялардың алдын алуда өте тиімді және бактерия вирус пен саңырауқұлаққа қарсы ерекшеліктер көрсетеді құрметті көрермен бүгінгі назарларыңызға ұсынылған ақпарат пайдалы болды деген сенімдемін каналға тіркеліп қоңыраушаға баса кетуді ұмытпаңыз